Сұлулық, икемділік және төзімділік. Бұл қай спорт түрі болмасын, оның негізгі қағидасы. Қарағандыда арбамен билеуден республикалық чемпионат өтті. Оған мүмкіндігі шектеулі жандар қатысты. Тартысқа толы спорттық би қалай өтті? Әрі қарай тілшіміз тізбектесін. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығына келген көрермендер қатары қалың. Жанкүйерлердің демеуі қашанда спортшыларды жігерлендірері анық. Еліміздің 7 облысынан келген спортшылар өз шеберліктерін көрсетті. Олардың арасында Қапшағай қаласынан келген 14 жастағы Ақнұр Ақжеркенова да бар. Ол 5 түрлі би дайындаған. Занимаюсь уже 3 года. Выбрала, потому что... Бимен 3 жыл айналысамын. Бастапқыда арнайы сабаққа қатыстым. Алматыда мастер-класстан өттім. Олар маған арбамен билеуге болатындығын көрсетті. Менің қызығушылығым оянып, тұрақты түрде айналыса бастадым. Чемпионатқа әртүрлі жастағы спортшылар келді. Тек әйелдер ғана емес, ерлер де сынға түсті. Турнирде олар әртүрлі би түрлерін ұсынды. Соның ішінде жеке және жұптық өнер көрсету. Организаторы сделали все возможное, чтобы... Ұйымдастырушылар жарысты жоғары деңгейде өткізу үшін қолдан келгеннің бәрін жасады. Бүгін біз жақсы дайындалған залды көріп отырмыз. Қауымдастықтың 10 қала мен облыстан келген төрешілері бар. Чемпионаттың нәтижесі спорт және дене шынықтыру істері комитетіне беріледі. Сондай-ақ чемпионаттың нәтижелері бойынша үздік шыққандардан ұлттық құрама жасақталады. Чемпионаттың жеңімпаздары Тараз, Қостанай, Петропавл және Өскемен қалаларының қатысушылары болды. Жүлделі орындарға ие болған спортшылар халықаралық жарыстарда еліміздің намысын қорғай алады. Ботабек Маратұлы, Қабыл Исаев, Эльмира Бердоңғарова, Сарыарқа телеарнасы.